1942 жылы КСРО жоғарғы кеңесі соғыста ерен ерлік жасаған жауынгерлерді марапаттау үшін даңқ орденін арнайы тағайындайды. Соғыста ерлікпен көзге түскендер кеңестер одағының батыры атағын алып жатса, даңқ ордендерінің үш бірдей дәрежесімен марапатталу үшін ажалмен белдесіп, ерліктің даңқын асқақтата, батырлықтың айрықша үлгісін көрсету керек еді. Дайыр Тастандиев те қанды қырғында талай рет жауға малын күл талқан етіп, ерліктің үздік үлгісін көрсетті. Жылы 24 мамырда туылған. 18 жасында кетті. Атаммен әжемнің жалғыз баласы болды. Сол кезде ол кісіге шақырып қағаз келді. Ол кісі жаңа қалқозды жұмыста жүрген, жұмыс басына келіп, қағазды қолына ұстат салған. Сол кезде мен кетім керек, соғыс қаттаным керек деп ол наған қағаз дегенде солай айтып, атам мен әжем барлығы шығарып салып, жылап еңіліп, жалғыз баласы болған деген. Әкеміздің майдандағы ерлігін еске түсірудің өзі үлкен құрмет дейді Роза Тайырқызы. 1942 жылы әскерге шақырылған Тайыр Тастандиев бірден Ферғанадағы әскери училищеге оқуға жіберіледі. Бірінші апарған жерлерді жаңағы Өзбекстанда Ферғана деген қала болған, сол Ферғанада қысқа мерзімді пулеметшіні оқын оқыған. Пулеметшіні оқын оқып біткенген, арғарай соғыс қалып біткен. Жауынгер Тайыр Тастандиев Украина жерінде немістермен шайқасып жатқан 76-шы дивизияның құрамына пулеметші болып қабылданады. Алғашында Донецк, Воронеж қалаларын азат етуге қатысады. Майдан шебінде арпалыса айқасып, ұрыс жүргізгені үшін ерлігі үшін медалімен марапатталады. Украинада бастаған сол Донбас деген қаласында соғысып жүрген кезде командир взвод айтады, осындай өте маңызды стратегиялық маңызы бар 107-ші төбені бар біліп келді, тіл алып келді дейді. Соны талқандап бұзып беріңдер дейді. Қызыл армия жауынгерлерінің басты мақсаты Днепрдің арғы бетіне бекінген жаудың атыс орнын талқандау болатын. Кеш түсе Тайыр Тастандиев бастаған жауынгерлер биіктегі жау бекінісіне жақындап келіп, қарауылды жайратып салып, ішке лап қояды. Олар жаудың 8 солдатын жайратып салып, офицерін тіл ретінде бір жауынгермен полк штабына жібереді. Бекіністі басып алған жауынгерлер жаудың зеңбірегімен пулеметін өздеріне қарай бұрып алып, шайқасты жалғастыра береді. Немістердің пулеметтері біздің қарағанда әлде қайда жетілген екен дейді. Станокты пулеметтер. Оны ату маған қиын болған жоқ. Мен сол пулеметтен өздеріне сол бір сөтке соны бермейтіріп, төбен бермейтіріп, өзіміздің нелер солдаттар келгенше соны ұстап тұрдық дейді. Сол пулеметтің арқасында. Бекіністен айырылып қалған немістер шабуылды үдете түскен. Жанындағы 4 жауынгер досынан айырылған Тайыр Тастандиев Днепрден өтіп, қызыл әскерлер жеткенше жауды аттатпай ұстап тұрады. Днепр үшін шайқас 1943 жылдың 26 тамызынан 23 желтоқсанға дейін созылды. Бұл шайқаста кеңестер одағынан 2,650,000 солдат, 51,000 қару, 2,400 танк, 2,850 ұшақ, ал немістер жағынан 1,250,000 солдат, 2,100 танк, 2,000 ұшақ қатысады. Днепр шайқасы 1,400 шақырымды Смоленскіден Азов теңізіне дейінгі аралықты қамтиды. Бұл алапат қақтығыс Ұлы Отан соғысы тарихындағы 1943 жылғы Сталинград-Курск майданынан кейінгі 3-ші
үлкен шайқас болып есептеледі. Тайыр Тастандиев Днепр өзенінен өтуде көрсеткен ерлігі үшін 3-ші дәрежелі Даңқ орденімен марапатталады. Кейін Симферополь мен Кривой Рог қалалары үшін қиян-кескі соғыс қимылдарына қатысып, ауыр жараланады. Сол госпиталға түскенде қасында дейді, менен де көп ауыр жаралар. Бұл енді тұра алмайтындар жатыр дейді. Мен сол жалқы жаным ашқанда мен өзім жаралы екенімді, өзім ауыр екенімді ұмытып та кеттім. Қалай ұмытпасың ғой сол жақта адамдар қиналып жатқанда дейді. Госпитальдан кейін ол 72-ші гвардиялық атқыштар полкіне жіберіледі. 1944 жылы күзде Тайыр Тастандиевтің бөлімшесіне Латвияның шекарасындағы биік бекіністі алу тапсырылады. Жау бекінісінің көзін жойғанда ғана Латвия жеріне ішкерлей енуге жол ашылатынын жақсы түсінген. Алайда жау пулеметтен оқ жаудырып, әскерлерді алдыға жүргізбей қояды. Бірақ Тайыр Тастандиев қараңғы түсе қарша бораған оққа қарамастан, 3 гранатаны ұстаған күйі жау бекінісіне қарай жылжи түседі. Ол бекініске жақындап барып, гранатаны жаудың есін жидырмай, бірінен кейін бірін лақтырып үлгереді. Жарылған граната жау пулеметінің үнін өшіріп, жоқ қылады. Латвия жерін азат етуде көрсеткен ерлігі үшін 24-ші гвардиялық дивизияның командирі Тайыр Тастандиевті іздеп келіп, 2-ші дәрежелі Даңқ орденін кеудесіне қадайды. Қимылы ширақ сондай, тез шешім қабылдайтын, соның барлығы, мен ойлаймын, соғыста, соның бәрі алдыңыз шепте жүргенде содан шығар деп ойлаймын. Үнінгөн айтқаннан қайтпайтын. Бір нәрсені айтты ма, сол орындалу керек болды. Болмайды деген жұмыс жоқ. Неге болмайды? Бәрі болады. Болмайды еш нәрсе жоқ. Тек қана адам ынта керек, жігер керек дейтін. Ол кісі елдің бәрін сол жігерлендіріп, ынталандырып сөйлейтін да. 1945 жылдың қаңтарында неміс әскерлері Шығыс Пруссияның Гельвитмилия елді мекенінде кеңес әскерлерінің көзін жою үшін кескілескен ұрыстар жүргізеді. Тәулік бойы жаумен арпалыса айқасқан жауынгерлер жауды батысқа қарай шегіндіре түскен. Осы шайқаста көрсеткен ерлігі үшін ол 1-ші дәрежелі Даңқ орденімен марапатталады. Бірақ ол туралы кеш естиді. Оған 1-ші дәрежелі Даңқ ордені 1950 жылы табыс етіледі. Менің әкем соғыстан қайтқан кезде жаңағы 113 разъезден түскен ғой, соғыстан қайтқан кезде. Сонда жаңағы кісілер көрген бір кісі, атты кісі дереу елге барып, ауылға барып хабар берген. Тайыр келе жатыр, көкірегі толған медальмен орден екен деп, жалғызым аман есен келді деп, көзін жылап, еңіреп сүйдіп қуанғаны бар. Апам. Кейін ол ұлы жеңістің 30 жылдығына орай, жазушы Константин Симоновтың Даңқ орденінің толық егерлері қатысқан «Солдат кетіп барады» фильміне түседі. Тайыр Тастандиев Константин Симоновтың «Соғыстың қай сәті қиын да күрделі болды деп ойлайсыз» деген сұрағына әрине, соғыстың оңай болған жері жоқ. Бірақ неміс фашист басқыншыларымен бетпе-бет келіп шайқасқан кез соғыстың ең ауыр сәті дер едім. Сенің батырлығың, әскери тәсілді қалай меңгергенің, шыныққандығың сыналар кез, нағыз осы сәт дейді. Совет одағының кезінде Гречке күлді Даңқ ордендерін шақыртып, 25 жылдығында, соғысын 25 жылдығында шақыртқан. Сол кезде менің әкемде барып, жеке өзі Гречкенің қабылдауында болған. Гречкенің қолымен жазылған сондай сағат тағып келген сол 25 жылдығында. Майданда жасқанбай жаудан елін қорғаған ол, соғыстан кейін де елдің дамуына өлшеусіз үлес қосты. Колхоздың партия ұйымының хатшысы, Ақтөбе ауылдық кеңесінің төрағасы болып, ұзақ жыл қызмет етті. Өнегелі отбасы атанып, өзінен өрбіген 6 баласын тәрбиелі, білімді азамат етіп өсірді. Аты аңызға айналған қазақтың бір туар батыр ұлдарының бірі Тайыр Тастандиев 1975 жылы 51 жасында
қайтыс болады. Бүгінде өзі салған ауыл мектебіне Ұлы Отан соғысының батыры, даңқ орденінің толық иегері Тайыр Дастандиевтің есімі берілген. Ерлер есімі ел есінде. Өйткені қабырғалы ел қасіретке салған уақытты да, ел еңсесін көтерген ерен ерлерін де ұмытпайды.